Сәлем достар, мен бүгін сіздермен қазіргі таңда мастер-класстарда хит болып жүрген қатпарлы үгітілмелі өте дәмді ұйғыр самсасының рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысымыздағы ұнның үстіне тоңазытқыштан алынған салқын сары майымызды ұнға батырып үккіштен өткіземіз. Арасында осылай ұнға батырып тұру керек, себебі өздеріңізге оңай болады, ол теркаға жабысып қалмайды. Үккіштен өткізіп болғаннан кейін ұн мен сары майды осылай қолымызбен үгітіп крошка жасайтын боламыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін бөлек бір ыдысымызға қаймақ, жұмыртқа және үстіне тұз салып араластырып, оны ұнымыздың үстіне қосып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Артық ұн қоспаймыз, себебі қатты болып қалуы мүмкін, тек көрсетілген ұнды ғана қосамыз. Қамыр илеп болғаннан кейін оны целлофан пакетке орап, 2-3 сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. 2 сағат өткеннен кейін жаңа қамырымызды 2 бөлікке бөлеміз. Екінші бөлігін қайтадан тоңазытқышқа саламыз, себебі сары майға иленгеннен кейін ол жұмсарып кетуі мүмкін. Бірінші бөлікті осылай жұп-жұқа етіп жайып, үстіне ұн сеуіп, басқа бір шетке алып қоямыз да, екінші қамырымызды да дәл осылай жұқа етіп жайып шығатын боламыз. Қамырымыздың үстіне еріген сары майды жағып, үстіне екінші қамырды да қойып, оған да сары май жағып, тығыз етіп орап шығамыз. Және оны дөңгелектеп мұздатқышқа тағы 2 сағатқа мұздағанша қойып қоямыз. Ендігі кезекте самсамыздың салмасын дайындаймыз. Ол үшін пиязды өте ұсақтап турап, тартылған етіміздің үстіне саламыз. Үстіне қалауыңызша тұз, бұрыш және зира салсаңыздар да болады, немесе ұнамайтын болса, өз қалауыңыз бойынша салмасаңыз да болады. Мен қамыр ертерек қату үшін осылай кішкене бөлшектерге бөліп, тақтайдың үстіне қойып, мұздатқышқа жібердім. Сонда тез қатады, әрі уақытты үнемдейтін боламыз. Енді тоңазытқыштан қамырларымызды алып жаямыз. Жайған кезде ортасына күш салмаймыз, тек қана екі шетіне күш салып, дөңгелек етіп жайып шығамыз. Барлығын бірдей жайып болғаннан кейін үстіне салмамызды теңдей етіп бөліп, салып шығамыз және видеода көрсетілгендей етіп түйеміз. Мен сіздерге 2-3 самсаның түйу жолын баяулатып көрсеттім. Осымен біздің самсаларымыз дайын болып қалды. Менде осы тестамен 28 штук самса шықты. Мен бірақ барлығын пісірген жоқпын. Тек қана жартысын пісірдім. Қалған жартысын морозилькаға қатырып қоямыз. Мен жолдасым күнде жұмысқа кетер кезде ыстық самса жегенді жақсы көреді. Сол үшін күнделікті солай пісіріп беремін. Енді самсаларымызды противеньге орналастырып, бетіне жұмыртқа жағып, ақ және қара күнжіт істеп шығамыз. Менде қара күнжіт болмағандықтан, ақ күнжіттің жартысын сковородкада қуырып алдым. Маған осылай ақ және қара болып тұрған ұнайды. Сіздер де өз қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Самсамыз дайын. Енді 180 градус қызып тұрған пеште 20-25 минутта пісіріп аламыз. Ас болсын, сіздер де дайындап көріңіздер және каналға тіркелуді ұмытпаңыз.